Three, two, one. Сәлем достар, бүгін менің есебім ұнайды деп ойлаймын математикадан. Біз бүгін баған түрінде ондықтар мен бірліктерді алып қосатын боламыз. Бірінші есепте бірліктен аламыз. Бірлік дегеніміз бізде 1 мен 9. 1-ден 9 алынбайды. Ондықтың бірін береміз. Сонда бізде 11 қалады. 11-ден 9-ды алсақ 2. Ондықты ондықтан алайық. Бізде бір ондығымызды бердік. Сондықтан бізде 5 емес 4 қалды. 4-тен 1-ді алса 3 қалады. Бізде жауабы 32. Келесі есеп шығарайық. Бұл есепте амал қосу. 5-тен 6-ны қосамыз. 5-ке 6-ны қосса 11. Бірі артқы бірі жазылады. Ондығы ойда. Ондықты ондыққа қосамыз. Ондық дегеніміз 2 мен 6. 2-ні 6-ға қоссақ 8, ойдағымен 9. Бізде жауабы 91. Келесі есеп шығарайық. Бұл есепте де амалы қосу. Бірінші бірліктерді шығарайық. Бірлікке бірлікті қосамыз. Бірлік дегеніміз 9 пен 7 бізде. 9-ға 7-ні қоссақ 16 болады. 6-сын жазамыз. Бірі ойда қалады. Ондықты ондыққа қосатын боламыз. Қосамыз. Бізде ондық дегеніміз 4 пен 2. 4 пен 2-ні қосқанда бізде 6 шықты. Ойдағымен 7. Бізде жауабы 76 болды. Келесі есеп шығарайық. Бұл есепте амал алу. Бірлікпен бірлікті аламыз. 3-тен 4 алынбайды. Ондықтың сондықтан бірін береміз. Сонда бізде 13 болды. 13-тен 4 алсақ 9. 9-ды жазамыз. 9 ондықтарды енді ондықтан аламыз. Бізде 9-дың орнына 8 болады. Өйткені біз ондықтың бірін бердік. 8-ден 7-ні алса 1. Бізде жауабы 19 болады. Менің баған түрінде есебім ұнады ма? Ұнаса астына комментарияға жазып кетіңіздер. Сау болыңыздар достар.